Исен Мусыз Турдан Тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгел Бадрединова бүгін программада. 30 елға тізіліп 60 ел тұралар. В Москве, по-моему, так и произошло. Их стали переселять, переселять за окраину. Ну, не знаю, если какие-то только условия предложат. Хрущев заманында тізілген 5 қатлы йортларына неде өзгертіп құрылар күті. Айгел Бадрединова репортажында. 500 лет давамында газ күті. Бізді заверит еттілер, бізге газ болады. Сразу газ была, біздің договорларда езілген. Қазанның Султанай бестесінде шөшілеріні кім олдаған? Бұқақта Нияз Рахман. Шалыда капиталь түзіклендірілген жер асты кешуі ұзарлық түгіл, ұлтылысынша су астында. Бұлтыргына ішлейдер, шынды ебет етіп, күргізелі, бұйыл нәрсе. Мәскеу проспектіндағы жер асты кешуінен Ильшат Аюков. Ішді принтерді бастырылған медицина жиһазлары түрлі ішлеріні башқара алған роботлар бүгін КФУ инженер институтының яңа шәлмәләрі білен Россия ілімтә һәм ассы көләм коммуникациялар министры Николай Никифоров Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов танышты. Цифрлы жетештерінің нәтижелерінә нинди бәя бирделәр? Гүлнәс Сәйфетдинова репортажында. Шул имплантатны кешегә мойынга кертеп куялар. Мойын сөйәге сынганда куела торган имплантның яңа варианты бу. Республика клиник хастаханәсе белән берлектә эшләнгән. Дөньяда куллана башлаганнар инде Россиядә әлегә юк. КФУның инженерия институтындагы лабораториясендә тәҗрибә буларак эшләнгән. Имплантны металл 3D принтерында бастыралар. Элек булганы имплантатның сетчатый структурасы булмаганы. Шуңа күрә аның эченә биоматериалны кертергә авыр иде, аны кертмәгәннәр иде. Без анда биоматериал кертебез, сияк яхшы ішіне кереді, имплант кузғалмай. Сәлеметлік тормағына яқын арада кіртілерге мүмкін ішленмелер көп береді жайланмаларының барысы да дәулау процесін жеңілейту үшін ойлап табылған. Кунаклар түрлі ішілер башқарушы роботлар білінде тонышты. Бұлары, мәселен, футбол ойны біле. Лаборатория студентлары оларына чемпионатқа әзірлей. Мұнда білім алушылар түрлі жетіштіру предприятиелеріне барып, қобат үйрені өтмеше ішке алынырға әзір. Әйтек міне бұл цифрлы жетіштіру тәжірибе байдағында практик дәрістілер ұза. Мұнда станоклар бар студентлар реал жетіштіру шортларында программалау, идере программаларын бұлдыру, сифатлы продукция оларға үйрені, нендейдір предприятиеге барырға да керек мей. Университетнің күзетшілік советі отырышында оның рейсі болған федераль министр көргенлеріне юғары бәя берді. Реальные результаты исследований. Текшулердің нәтижесі бар екенін көрдік. Үш ең алдыңғы технологиялар бойынша бара, бұларының цифрлы иқтисад программасы қысаларында башқарылуы мүхим. Рөстәм Миңнеханов КФУ-да өзгәрешләрнең җитди булуын, яңа компетенцияләр барлыкка килү һәм көндәшлеккә сәләтле белгечләр әзерләнүен хуплады. Мы для себя уже вот Альберт Кашапович там сразу тех заданий дал на миллиметр, если будет, мы закажем. То есть вещи, которые я здесь сделал, самое главное, это студенты, они уже будут как бы интегрированы во все эти процессы цифровой экономики. Утырышының күн тәртібінде КФУ һәм Русфондның ортақ ұйышмасы орқа мие донорлары регистрын болдыру мәселесін де қорадылар. Шулай ұқ кіші инновация предприятиелері хақында да сөйләшу болды. Гүлнәс Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Социаль объектлар түзу һәм яңа резидентлар жәлеп итү бүгін Иннополиста Рөстәм Миңнеханов һәм Россиянең ілімтә һәм ассы көләм коммуникациялар министры Николай Никифоров шул мәсьәләләр хакында фикер алышты. Быел Иннополиста арендалы торак программасы буенча төзелүче фатирларның икенче чиратында эш башланачак. Бу 730 фатирлы 6 йорт дигән сүз. Моннан тыш шәһәрдә мәдәни үзәк барлыкка килергә тиеш ул торак комплексы янәшәсендә урнашып, шәһәр паркының дәвамы булачак. Проектны эшли башлаганнар инде. Бір ғасыр ватан сағында Татарстанның хәрби комиссариаты 100 йыллық юбилейін белгіләп өтті. Олар данлы өткені білен ғана түгел, бүгінгі көрсеткішлері білен де ғұрурлана. Юғары нәтиже үшін Россия бароны министрлігі вымпелі 6 мәртебе Татарстанға тапшырылды. Бүгінгі юбилей оңайынан комиссариат қызметкерлерін Татарстан президенті де тәбрикледі. Тонтанадан Илдар Сафиолин. Торжественное собрание, посвященное столетнему юбилею образования военного комиссариата Республики Татарстан, объявляется открытым. Комиссариат хезмәткәрләренең көндәлек эшләре генә түгел, юбилей бәйрәме дә хәрбиләрчә үтә. Һәр эштә тәртип, төгәллек булырга тиеш. Хәрби бурычны нәкъ менә шулай җиренә җиткереп үтәгән өчен Россия оборона министрлыгының вымпелы мәңгелеккә Казанга тапшырылган. Бу югары күрсәткеч. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хәрбиләр хезмәтен югары бәяләде. Военный комиссариат стал одной из первых государственных организаций, учрежденных в республике. Вслед за созданием Красной Армии это стало важнейшим актом по
Установление надежной системы строительства новой армии и флота. Советлар Союза Героя Борис Кузнецов бу тантанада хөрмәткә лайык булган иң өлкән кешеләрнең берсе. Ул үзе теләп фронтка киткән көннәрен әле дә хәтерли. Военкомат тот период времени. Ул чакларда хәрби комиссариат шулай ук югары дәрәҗәдә хезмәт итә иде яшьләрне хәрби хезмәткә чакыру буенча зур эшләр алып барылды. Татарстан хәрби комиссариатының 100 еллык шал тарихы белән менә шушы музейда якыннан танышырга мөмкин. Монда хәрбиләрнең киемнәре сугыш еллары тарихы гына түгел, телеграф аппараты һәм 19-нчы гасырдагы револьвер наган белән дә якыннан танышырга була. Музей һәм хәрбиләр эшчәнлеге белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Монда Бөек Ватан сугышы чорын чагылдыручы экспонатлар, документлар зур урынны алып тора. Сугыш елларында республикадан 700 мең кеше фронтка чакырылган, ә бер гасыр вакыт эчендә 226 татарстанлыга Советлар Союзы Герои исеме бирелә. Это документы периода Великой Отечественной войны. Менә бу сугыш чорындагы документларның берсе, монсы мәсәлән 1941 елгы эшче крестьян армиясының социалистик ярышлары турында физик әзерлекләрен сынау өчен шундый чаралар оештырылган. Бәйрәм бүләкләрсез булмай, иң алдынгы хәрбиләр Рөстәм Миңнеханов кулыннан күкрәк билгеләре һәм рәхмәт хатын алды. Киләчәктә дә ватан алдындагы изге бурычны югары дәрәҗәдә башкару максаты куела. Илдар Сафиуллин, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Идел буе округы төбәкләре башлыкларының медиа рейтингендә Рөстәм Миңнеханов беренче урын ала. Бу март нәтиҗәләре буенча. Икенче урында күрше Башкортстан җитәкчесе Рөстәм Хәмитов, өченчедә Самарадан Дмитрий Азаров. Рейтингны Медиалогия оешмасы ай саен бастыра. Ул җитәкчеләрнең матбугатта еш телгә алынуына карап төзелә. Казаны Хрущев йортлары Мәскәү үрнәгендә сүтләргә мөмкин. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарихи җирлекләрдә шәһәр төзелеше эшчәнлеге мәсьәләләре буенча комиссия утырышында хәбәр итте. 50-нче еллар ахырында күпләп төзелгән 5 катлы йортлар 30 елга исәпләнгән, әмма аларга инде 60 ел була. Халык совет рухы белән хушлашырга әзерме соң? Алдагы репортажда. Это научные сотрудники Института жилища. Они заботятся о вас, женщины. Мне ул совет телевидения СНД Хрущевка рекламасы. Белгишлер хатын-кызлар үшін бұршыла. Борщ пешеру үшін зур фатирда 500 адам аттарға керек екен. А Хрущев йортларында бүтінлей башқаша. Ученые хотят избавить вас от лишних движений и размещают оборудование кухни более рационально. Все необходимое под рукой. Плите, суыткыш, стел, борсада 6 квадрат метр майданда. Шынан да умайлы. Шында ук юнырға кірігі мүмкін. Бір адым ясасам. Кунакларына қобыл иту бүлмесі, әтағын бір, икі адым ясау жете, екі бүлмесінде боласын. Мындай панель һәм кирпеч йортлар СССРда 50-нче еллар ахырында күпләп төзелә. Сугыштан соң илдә торак йортларга кытлык була, халыкны бараклардан, коммуналь фатирлардан күчерү өчен тиз арада арзан йортлар күтәрү бурычы куела. Это было вообще чудо. Заманында төзелгән Хрущев йортлары могҗизага тиң була. Мин үзем дә ул чорның шаһиты булдым. Әтиенең подвалдан 2 катлы Хрущевкага күчкән иде. Әлбәттә, бу йортлар мораль яктан искерде. Мәскәү Хрущев йортларын сөтү буенча зур проектын тормышка ашырды. Алар үрнәге бездә дә кулланырга мөмкин. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарихи җирлекләрдә шәһәр төзелеше эшчәнлеге мәсьәләләре буенча комиссия утырышында җиткерде. Безгә башкаланың тарихи йөзен саклап калырлык мөмкинлек бирәчәк концепция кирәк. Бу мәсьәләне җентекләп өйрәнергә кирәк. 15-20 елдан соң нәрсә булачагын күздә тотып эш итәргә кирәк. Берәр вакыт Казанның да Мәскәүдәге кебек иске Хрущевкаларны сүтә башлау ихтималы бар. Бүген Казанда 1542 Хрущев йорты бар. Бу күп фатирлы фондның 27%. Бу яңалыкны ишеткән казанлылар аның турында фикер алыша. Не знаю, если какие-то только условия предложишь, там однокомнатную поменять на трехкомнатную или на четырехкомнатную. С точки зрения коммунальных платежей. Коммуналь түләүләрне исәп калсаң, Хрущевкада яшәүе уңайлырак. Кечкенә мәйдан өчен азрак түлисе бит. Хрущев йортлары бүген канәгатьләнерлек хәлдә. Араларында авария хәлендәгеләр юк. Алар даими рәвештә капиталь төзекләндерелә. 2008 елдан 590 йортта капиталь ремонт уза. Конечно, в первую очередь страдают все эти инженерные. Иң беренче инженер шелтерләрен алыштырырга кирәк, әлбәттә, тышларын яңарту тәҗрибәсе бездә бар инде. Эшке планировкаларга килгәндә катлаулырак, әмма чит илләрдә юлын тапканнар, андый йортларда санитар блоклар төзеп, тоташтырып куялар. Шул рәвешле фатир мәйданнары зурая. Булар барысы да башкаланың киләчәге турында уйланулар, тик әлеге проектның уңышлы тормышка ашырган Мәскәү мисалы бар инде. Бәлки кайчан да булса, бездә дә алар урынында яңа йортлар барлыкка килер. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Соловьиной Рощи микрорайонында мәктәп төзеләчәк. Бүген Рөстәм Миңнеханов аны проектны башларга кушкан. Бу хакта президентның матбуат хезмәте җитәкчесе Эдуард Хайруллин үз Твиттерында хәбәр итте. Уку йорты 1224 балага исәпләнгән, микрорайонда мәктәп төзүне сорап халык берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән иде. Демәк, эш башланачак һәм монда яшәүчеләр балаларын якындагы мәктәпкә йөртә алачак дигән сүз.
Қозын енашасында орнашқан Сұлтан ой бестесі қолқы 5 қышыны ғассыз шыға. Илерін электр білен жылталар қамдесті мен сумақша түлілер олар айтуынша сотып алу документында участок территориясына тұрбалар сұзу қоралған бұла. Қой бір ертларға олар кіртілсе де ғаз берілмеген. Проблемаларын қолық біздің редакцияға шолтыратып қабар етті. Нияз Рахман бестеге юл алды қам бұқ отлаулы түйіннің үшін үзледі. Гостевая парковка. Я просто пришла в восторг, и мы не... Қозындан 10 шақырым ирақлықта орнашқан зауықлы Истемілі Солтанай комплексіне шушы зауықлы рәсімлерге қорап қызықтық тихолық 5 жыл дегенде мұнда 300 үйір барлыққа келе. Сразу газ была, біздің договорларда езілген. Газификация, электроснабжение, водоснабжение, дороги, каждый юллар полностью кірі. Бейг ауыр біз пенсионерлар, инвалидность, біздің көбірек пенсия біз кете ұтқа. Подрастик өзішілерге олынған еді, нұшылай алмады. Әліге біз күткен оңайлықлар қағаздағына дей қолы келешуді ғаз су көбі коммуникациялар ұшасының кеонына кіртілген деп езілген жерлеріні маркет строй үйішмасы соты. Мұнда ешөшілер әйті өнші бұл үйішма қозаннан кейте. Әліге әліге орыннан, жер астыннан тұрбалар ұза. Тек не қызғаныш бүгінгі күнге қадар бестегі жәңгар яғылық кірмеген. Сонысында айтырға керек, қолыққа әлігі яғылықны бөліп беруші жайламаны маңнан 2 ел әлік орнаштыралар. Тек қызғанышқа қаршы бүгінгі күнге қадар ол үшіләмей қолықны жайлы шортларда ешау үшін ебарымнан шушы 20 метр ора ойырып тұра. Строй компляп 85 мен ақша полностью түліп шықтым ұжы, разводка полностью қылдылар. Исмагил Абыхалитов газ кірті үшін жауаплы ұйышмаға стройкомға 85 мың сум түләген проект негізінде тұрбаларына үйіне кіртірге, амма газ йоқ. Бұр айға кеті, мұны мұны декабрді 27 мін түләдің. Мұны февраль-мартқа мұны даже мұны квитанциям бар. Мені февраль үшін 24 мін. Біз жерлерін сатқан маркет строй компаниясы уәкелері білен телефон аша әлемтегі шықты қолар айтуынша бүгін өзләрі шушы халінің құрбаны. Мы инвесторы, заказчики, мы заплатили уже. Біздің тарафтан стройком ұйышмасына ақша көшірілген, ғаз бестеге енді 4 еліп кетірілген. Ол бары тек документ негізінде тұташтырылмаған. 2010 жылда маркет строй бір ұйышма білен бірлікте ғаз тұрбалары сузды, ләкен олар тапшырылмаған. Шушы компанияға ақшаларын төледік. Газ картер үшін кімдір 100% түләді, кімдір 50% түләді. Газ енді неше ел 2 ел өтті, газ бермелер. Әмі мұнда журналистларының сұрауларына жауап беруші табылмады. Тұрбалар созылға нешіне бұртларға әліге қадар газ берілмеген шушы сұрау білен біз ұйышмаға келдік. Мұндай халда хақиқатыны су тошағына ашықларға болады юристлар. Маркет строй уәкілі айты өнші патриатшы ұйышма оларға ғазыны бұйыл берілгі уақыда айты. Келесі қышқа юртлар ғаз білен жылытылыр ма? Біз бұ уақиғаны күзетіп барырбыз. Нияз Рахман, Әмірзалюшев, Еңіл ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының түп шығарылышын қорысыз олдағы минутларда. Шалыда капиталь түзіклендірілген жер асты кешуі ұзарлық түгіл, ұлтылысынша су астында. Бұлтыргына істедірі, сонда ебет етіп, күргізделі, бұйыл нәрсе. Мәскеу проспектіндағы жер асты кешуінден Ильшат Аюпов. Ешілікке қорап ешірі. Бұдыр ешім алым шешек бұл ашуна біле құзырланып ешімінді. Апаста ешәуші 88 ешілік бақшашы турында Гүліна Сайфыдзинова репортажы. Язғы жылы күндерінің бірінші су тошқынын шолының жер асты кешулері қобыл етті. Бүгін аларының қойбірлері бассейнны қатырлатайды. Халық бұл халіні фотоға чүрі әхәм социал шілтерлерге әлі. Сүйінбеке Мәскеу ұраматынышлық проспектларындағы кешулеріні мисалға кетірелер. Исізге чүрек шахарының жер асты юллары шоқты ескірген, оларда 2-ші ел ремонт бара. Тек яңаларына су қоян келі. Сұрауға жауапны Ильшат Аюпов іздеді. Мұнда оғырға да ботырға да мүмкін. Бұшылының Мәскеу проспектіндегі жер осты кешуі. Оны ұзған жегіне капитал түзіклендірген еділер. Тек жеулерінің еқті мотор стеналарға құзырлану ұзаққа бармады. Езінің бірінші жылысы оны бассейн етті де қойды. Какая-то ошибка, наверное, была пропустили. От того, что мұнда су жиылмайды бұлай, ал бітей дұрғады. Резиновый керек мұнда, резиновый керек. Резиновый сыбыр іштабы мой. Қочан бітер бұрны, безобразие. Бұлтыргына істедірі, сонда ебет етіп, күргізделі, бұйыл нәрсе. До конца істеп бітірмегендер еді көресін. Кітебіз, чтоб алар переделілі, чтоб біздің хер вақытта бұсын чиста, ебет, не, подземный переход. Әлімінден бірнеше минут әлік біз келгенде де
Хәл мұндайы қотлаулы түгеліде су көзге көрініп, орта бере бірнеше минуттан мұнда бүтінлей үйіріп болмайшақ. Міне соның шығанағы ол шишме кебі қоғып ята. Жеуілер кіріге құрқа, кімдір авария қызметіне шолтырата. Келіп жеткен бригады суыны бірнеше насос ердемінде суыртырға кірішті. Біз олары да әлігі жер асты кешуін түзіклендірген ұйышма өкілері біле әлімтеге кірдік. Ұзақ күттірмей, олар да келіп жетті. Да, протекает возле трамвайных путей. Гидроизоляция ішлері үшін біз бошқа су подряд ұйышмасы йоллаған едік. Текшіріп шықтық, су трамвай йоллары йоннан оғып кіре. Ішленген ішінің 5 жылық гарантиясы бар. Бүтін жетішсізлік түзетілешек. Шулайтып түзішілер тез орада хилафлық бітірілешек деп вағда еттілер. Бүгін шолының бірнеше кешуін су басу отурында хабар ете қалық. Сүйінбекі айте парк ештек тұқталышларында ұшош қәл. Йос шолының авария қызметлері үшін қызу үштен башланды. Шолыдан Ильшат Айып, Рамил Зәкиев, Йоңағастыр каналы. 3-4 күннен соң қабат ішілей башлады Түбән Камы шәһәрінде. Бұл күндерде халық қайбір почта бөліктеріне келгеш кері қайтып кетерге мәжбүр бола. Посылкада бермейлер кредитті төлеп болмай, ғайып компьютер программасында техника күйсізләне. Қызметкерлер бары тек бандероль һәм қайбір түр посылкаларының иелеріне тапшырғандар. Боқсақ республика почта бөліктерінде жоғартылған программаны ғәмәлгә кірткәннәр икән. Һәм ул барлық бөліктерде дә эшләп китә алмаған. Ниһайәт компьютерларын тәртипкә китергәннәр. Суток наши программисты. Тәулік дегенде біздің білгішілер бұл мәселені хәл ете алды. Ақырындап болса да ғадәти іш режиміне қайттық. Не үшін алданырақ болмады? Чөнки Қазанға Мәскеуге мәрежағат етерге тура келді. Шуңа біраз сузылды. Татарстан пенсионерлары ешілікті бала қорап өткерген уақыт үшін істеме ақшаларын ол алмай. Қойбіреулер пенсияны яңадан есепләуіні сұрап, ұзған ел ұқариза яза. Тек бірнеше ой келмей, сұрауларына бізге де елейлер. 2015 жылға қадар лайықлы елға шығушыларының ұқшасын пенсия фонды яңадан салы башлаған еді. Не үшін ұзақ күтесі? Руслан Қысындинов ашықлы кіртірге тұрышты. Менің қазір пенсиям 16 мыңнан артық. 80 яшы білен барушы Минжихан Ғабдрашитова ғымыр бойы итек басушы болып ішілі. Ері білен бір малай бір қыз өстірелер. Узған ел яшықты бала қарап өткерген уақыт үшін үстеме ақшалы болазын іштікеш, шондық пенсия фондына мұражағат еткен. Уақытында берелер, хәр уақытта уақытында берелер. Міне шул хәл... Әлсу Садриева керісінші ауыл ақшаны күтіп-күтік болған 40 елсташа пенсия 10 мың сумға да толмай лайықты алға 2014 елда шыға. Ері рифқат білән 2 қызларын тәрбиелі өстірелер. Заманында болған декрет яллары үшін үстеме ақша алу үшін документларыны ұзған жай тапшыра, тек әліге қадар йоқ. Пенсия 13 мыңға қатлы болғанда түлен әдіп еттілер. Мен пенсионныйдан шолай деп еткеш, мен документлар шия башладым. Келуші кішіде көп заявленияләр бик көп дейлер, ішлейбіз дейлер, іш көп дейлер мен дала. Не үшін бұл іш ұзаққа созыла, сұрауыны біз пенсия фондына юлладық. Основной поток пришелся на второе полугодие прошлого года. 2017 жылының 2-ші ярты жылында пенсия фондына пенсияларын яңадан есепләуіні сұрап, халық әдеттегіден 18 тапқырға көбірек келді. Біз оларына барлық аризаларын да қабыл еттік. Әмі тәкшіру үшін уақыт керек, архивқа ұйышмаларға жіберілген сұрауларын күтерге тұр келе. Пенсия ақшасын яңадан есепле барлық пенсионерларға да файдалы түгел, әкін пенсия фондында пенсия көлемі кеме екен, ескісін қалдырашақ біз дейлер. Ең зор үстеме айына 1800 сом қызмет, стаж, иминет кіртімлерін де қарайлар. Ақшылар ғадәтте көп балалы һәм қызмет хақлары аз болған кішілерге үстеле. 2017 жылдан декрет ялы үшін үстеме ақша төлемін сұрап 300 мың ғариза қабыл етілген. Тағын 9128 кішінің мұражағатын қарайсы бар. Пенсия фонды аны бір ай ішінде тәмамламақшы. Руслан Қысындинов, Ренат Сафин, Яңағасыр каналы. Түрелер үшін әбейені граждандар білен мүнәсәбәтлерінен шығып берешекләр Дмитрий Медведев яңа қағидаларын раслады. Шыл рәуішлі федерали ұшмаларының түбәк жетекшілерін бюджеттан тыш фонд һәм күп функциялы өзәкләр қызметкерлерін үшке ілхамландырмақшылар. Баш контроль сайтында қолы қолдырған язуларыны есеп қолашақлар, әгәр тіге әкі бұл жетекшіге қорат әдегі олар көп екен, оны үшінен долларға мүмкіндер. Қазанулардан сұрадық, түрелерінің үшін нешік бәйелерге мүмкін. Қабылы түп көбірек болсын де. Әзір документларын топшырғанда, олар қолықта бұл мәселе бойынша келіп шыққан сұрауларға жауап береге тиіште бөлем. Еш қына қағаз берелерді бітті кетті. Тыңлау жетмей. Меніңа, например, ұшырамады ғұрубы кішілер. Мұна бұл мәйі документы деген МФЦ бек ұшады. Бұл екі тапқыр келдім. Бүтінісін яқшы яшылар. Шолтыратам, еш қына телефонына алмайлар. Әгер банықлардағы шекілі түрлі ұйышмаларда да қызметкерлерінің ішін бейелі үшін смайликлер қолдыру мүмкінлігі болса, ішлер жойланыр еді.
Мамадышта Ешел Ут Республика конкурсының финалы өтті. Бәйгеде Республика районарынан 59 тәрбиеші һәм мәктәпкәше білім беру учреждениеләре җитәкчеләре катнашты. Алар сабыйларны юл транспорт хәлакәтләрендә имгәнүләрдән саклап калырга өйрәтә. Узган ел республикада балалар катнашында 190 юл хәлакәте теркәлә. 3 бала үлә, 197-сі төрле тән җәрәхәтләре ала. Конкурсны 2 номинация район һәм шәһәр учреждениеләре арасында бәйләделәр. Иң-иңнәре булып Казан, Бөгелмә, Баулы, Мөслим, Актаныш һәм Лаиш районнары хезмәткәрләре табылды. Зеленый огонек – это... Ешел Ут бәйгесе ул балалардың имидеген саклауда беренче адым конкурста күргәннәрдән чыгып, әлеге чараның мөһим булуын һәм балаларда күнекмәләр барлыкка килүен күрдек. Монда әти-әниләрнең һәм тәрбиячеләрнең роле зур. Татарстанда бәби туе ботнада Түбән Камада гына да 3 гаиләдә игезәкләр, тагын берсендә бер юл 3 игезәк бала туган. Бер төндә планнарны Шигаповлар гаиләсе тутырып куя. Алина Айдарга 3 ул бүләк иткән. Әлегә сабыйлар да, әниләр дә табиблар күзәтүендә. Киләсе атнада без аларны һичшиксез сезгә күрсәтербез. Түбән Камада 3 бала бер юлы соңгы тапкыр 2016 елда туган була. Бүген мондагы 43 гаиләдә игезәкләр үсә. Халяль томгасы куйылган хәр ризык та халяль булмаска мөмкин. Дине нәзәрәтенең халяль стандартлары комитеты Балык бистәсе районында тикшерү рейдлары уздырып шуны ачыклаган. Бирде кайбер эшмәкәрләр үзләре җитештергән азык-төлектә шәригать кагыйдәләре буенча тыелган ингредиентларны кушкан һәм өстәвенә ялган томга кулланганнар. Аларга кисәтү ясала. В данном случае все Шмәкәрләр гаепләрен таныды, алар үз товарларыннан халяль томгасын алды, кайберләре тиешле сертификация үтәргә теләк белдерде. Табигать йокыдан уянуын һәр кем сөенә, ә бакчачылар аеруча алар өчен күңелле мәшәкатьләр башлана. Кыш уртасыннан тәрәз төбе тутырып үсентеләр, чәчәләр, аннан парник, аннары бакча. Апасы яшәүче Әминә Саматова да яше 90-га җитеп килүенә карамастан бу шөгыленнән баш тартмый. Тәрәз төбендә үсеп утырган яшеллеккә карап яшәрәм, ди ул. Тәҗрибәле бакчачы киңәшләре алдагы материалда. Үзем утыртып, үзем чәчәм, бер дә сатып алганым юк. Эш белән чыныгып үскән Әминә апа тик тора алмый, үз хезмәтенең җимешен татырга гадәтләнгән. Иртә яздан тәрәз төбе үсентеләр белән тула аның. Ай, болгарский перешешсем, помидорларым ана инде мотор утыралар инде, помидорлар утырттым. Тәрәздән өйгә тулган кояш нурларына сөенә, үсентенең һәр яфрагы чыгуын көтеп тора, карап үстерә, балчык эше дә куркытмый үзен. Үзем касыйм, үзем утыртам, үзем эшкәртәм, үзем сөйләм, беркем помогай итми миңа. Мин Аллаһ Тәгалә ярдәм итә, әндер инде күрәсегез. Армиңда, талбиңда шул шулар мине ахыры яшәтә инде. Әминә апа инде тәҗрибәле бакчачы, яшелчәләрдән мул уңыш алу серләрен яхшы белә. Орлыкны да дөрес чәчәргә, туфракны да белеп сайларга кирәк ди. Бераз генә ком да салам. Шумы, шулай менә ушлап-ушлап. Кара туфрак салам жартыны, жартыны, жартсы, жартсы шерме. Мен солай итер бұлғатам, мен көрсетем бұлғатқан үшіп бұлғатам да шуларны ешіклерге салып, шулай отыртам бик тиз үстіре. Файдалы ешілшесінде шешеклеріні де үстіре үйі тулы гүллер. Жәйге бақшаға көшіріге шешеклерді отыртқан тұрмышны матур итіп, ашық тіслерді көріге ярат Әмин апа. 88 ешін тұтырса да қортаймай, ешілік ешәртеді. Апас телевизиясы білен бірлікті Әгіліна Сейфіддинова, Яңалық Асыр каналы. Қазан зоопаркында 16 яшлык Фома исемле аю да йокысыннан уянды, дөрес ул инде. Февраль айында да уянып алган иде. Зоопарк хезмәткәрләре аңа сусавын басарга боз биргәч, ул тынычланып кабат йокыга тала. Ә менә башка аюлар Маша һәм Кучум быел кыш буе йокламадылар диярлек. Яз җитүне сизеп, зоопарктагы башка хайваннарның да кәйфе сизләрлек күтәрелгән. Көннәр узнаю белән кошлар оякыра башлады, арыслан, сартланнар да өннәреннән кояшка чыгып ята. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмәт, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Сүз сиңа, спортта нинди яңалыклар бар? Хәерле кич, Айгөл. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Безнең Барса хоккей командасы Гагарин кубогының финалына чыкты. Спортта бу һәм башка кызыклы яңалыклар турында кыска гына рекламадан соң бездән аерылмагыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле «Кан Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа «Кан Авто» Мусина 37. Только в апреле в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4 5 3 7.
Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. Эффективная реклама в салонах автобусов. Только до конца апреля при заказе рекламы размещение на месяц в подарок СБК «Транзит». 245-0505. Искать дальше? Себе дороже. Если не «Сан», то в «Марке». В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани. 4-5-3-1. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Всероссийский турнир по самбо памяти Накипа Мадьярова. 7 и 8 апреля в спорткомплексе «Олимпийц». Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно веко. Клиника «Кузлярь». Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа – не чуждое для нас слово. «Казаньоргсинтез». Побеждаем в спорте, побеждаем в труде. Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Всероссийский турнир по самбо памяти Накипа Мадьярова. 7 и 8 апреля в спорткомплексе «Олимпийц». Тотар эстрадасы йылдызлары Зүлфия һәм Джавид Шакировлар концерты. 7 апрель Санкт-Петербург ДК «Газа». 8 апрель Мәскәү ДК «Измайлова». Тормош мне юл, искалырлык хатирелерин болмаса, достлар вле жинаулашып, жырлап, бийип алмасан. 26 апрель Булгар радиосы сизне пирамида куңлашу взягенде Уткеннер сагандыра концертында кытып кала. 6+. Иң түс отушылар Татарстанда республиканың стендқа тұғынша қызлар жилма командасы Россия чемпионатында алтын медальлер яулады. Акбарса кешілері Гагарин кубогының финалына шықты. Зинатулла Билетинов шәкіртләре 4 ойын рәттен тракторны жеңді. Шелебі клубы күшлі қоршылық көрсетсе де үстінлікке иреше алмай. Сериядағы есеп Қозан командасы пайдасына 4-0. Узған шарашуда біздікілер Шелебіде 3-1 есебі білен жеңу яулады. Игры были очень сложные. Ойынлар бик те қуатлаулы болды. Көргеніңізше бір гол кірту үшін бик көп күш сарф етілді. Әлбетте серияны алдан түгелдегеш ял ету мүмкіндігі болды. Қозанлар қазір Гагарин кубогы үшін күрешінің финалында өз күндәшін күте. Күнбатыш конференцияда финалға шығу үшін Мәскеудің ЦСКА һәм Санкт-Петербургның СКА командалары ярыша. Уникс баскетболшылары да қунақта жеңілерін байрам етті. Қозан клубы әлігі ұңышқа Саратов шәһәрінде ерішті. ВТБ-ның бірдәм лигасындағы дайыми чемпионатта Қозан коллективы паркет қожасы Автодорға қаршы ойнады. Татарстаннан келген қунақлар башта ұттырып баруға да қарамастан ұшырашының екінші үлішінде өз ойынларын тапты. Ғымами нәтиже 80-78. Қозанда Нәкип Мадьяров истерігіне бағышланған турнир ұза Россия көлеміндегі самбышылар башқалабызға жиыла. Ярыш 7-8 апрель күндерінде Олимпиец спорт комплексінде олышақ. Әккараты ұсталары бұл күндерде Ақбарыс кубогы үшін ярыша. Бүтін Россия көлеміндегі турнир башқалабызда 4-ші тапқыр ұйыштырыла. Елінің 30-дан артық түбегінен һәм Қазақстаннан барлығы 1800-ге яқын спортшы келер деп күтілді. Қатысушылар саны бойынша бұл рекорд көрсеткіш. Бүгінгі күнде Ақбарыс кубогына ұзақ турнир Россияда әлігі түр бойынша ең масса көлем спорт шарасы болып саналады. Ярыш башқалабыздың күреш сарайында ұза. Әлігі міне шундай яңалықлар еді. Алдағы ял күндеріңіз пайдалы өтсін. Есен сау болыңыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Хаватырышының иганачысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Даниэль Майстер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш белмәсе телисезме? Даниэль Майстер моны шуңа ашырыр. Апрель аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниэль Майстер, Казан Бастань, урам 23-нче йорт. Телефон 2-667-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда яңгыр көтелә. Температура 4 градус. Төньяк көнчыгышта, Түбән Кама, Актаныш, Алабугада сурган кем булачак. Яңгырлы, температура 4 градус җылы. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскийда шулай ук яңгыр булу ихтимал. Температура 5 градус. Төньяк көнбатышта, Орша, Кукмара, Балтачта яңгырлы, температура 3 градус. Күнья күнбатышта Болғар бойы шөпірәлді бұлтылы хәм яңғырлы болашақ. Температура 4 градус жылы. Үзекте Шестай, Нұрлатоқ, Субайда синоптиклар яңғыр уақыда еді. 3 градусқа қадар жылы болашақ. Олды өкінәрді ояза, еуін түшінер әқтималы оңыз. Башқылабыз Қазанда яңғыр яушақ.
3 градустан 5 градуска қадар жылы. Күн шығыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы дүркіміш бұғанасының 752 мм шкелді. Қауының шауыштырмаша дымалығы 82%. Магнит бұраны күтілі сәрмәтілі үзгі ықтыбарлы болығыз. Әлігемдер шулар, сізнің мүлін студиода мен әлбенді шықап ұйдым. Яларығыз яқшы хәм көмелі өтсін, сау болығыз.